20-30 жылдан кейін бізді не күтіп тұр? Жаһандану жағдайында болашағымыз қандай болмақ? Келешек көзге қандай болып елестейді? Оның жарқында сенімді болуы жаңа буын өкілдерінің қолында. Қазақстан қарулы күштерінің жаңа буыны Next Generation бағдарламасында. Жұлдызды лейтенант. Шына керек, мен кішкентай кезімде туғаннан бастап әскери адам боламын деген сияқты болдым. Сондай бір ұстаным менде. Өмірлік жолым деген шығар. Отан қорғаушы болу. Мақсатым осы жұмыста жақсы аяққа тұрғызу. Жиелдетіру. Кішкентай болса да осы айтып өткендей өзіміздің халқымызға деген бір тамшыдай болса да бір үлесімді қоссам. Мейірбек Меңдіғалиев тәрбие құрылымдарының офицері, әскери шені аға лейтенант, құрлық әскерлерінің әскери институтының үздік түлегі, жас сарбаз республикалық әскери патриоттық қозғалысының төрағасы, қоян-қолтық ұрыстан және таэквондодан республикалық чемпионаттың жеңімпазы, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетов медалімен марапатталған, Мәскеуде өткен әскери шерудің қатысушысы. Мен Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласында 1993 жылы 20 маусымда дүниеге келдім. Қаладағы номер 7-ші жалпы орта білім беретін мектепті бітіріп ер жеттім. Менің әкем ішкі істер органының офицері болғандықтан ата-анам есіме түсіріп айтады. Кішкентай кезімде әкемнің фуражкасын киіп алып, таяғын ұстап алып жолға шығады екем. Жолдың бойында бір шаршаған соң қасында столптың қасында ұйықтап қалады екен. Қызықты енді сол кішкентай кезімнен сол әкемнің қызметтік формасы дегендей, шені, қылықтары дегендей, отан қорғаушы дегендей сол жүлдегер болған шығар. Көптеген өзімнің кішкентай кезімдегі фотографияларымнан қарасам, кішкентай кезімнен қазір уақытта қарағанда әскери кепкаларды киіп алып тастамағанмын деген. Және де кішкентай кезімде сұрағанда әкем айтады, үлкен аталар сұрайды дейді менен, кім боласың дегенде мен отан қорғаушы болады екенмін деп айтқан едім. Ата-анам өте қарапайым жандар. Маған Алланың берген ең үлкен сыйы деп білемін. Олар менің тірегім, олар менің тәрбиелеген адамдар. Бүгін қандай жетістікке жетсем де, бұл олардың арқасы деп ойлаймын. Өзімде ер жеттім дегенде, бірақ енді әкем қасында болса, ештеңеден қорықпаймын шыны керек. Мен қорғауым, мен қалқаным дегенде. Бес жасымнан бастап таэквондомен айналыстым. Ең бірінші алған грамотам Батыс Қазақстан облысының спартакиадасы. 2005 жылы бірінші рет сондай орынға жүлделі. Жүлдегер болдым. Негізі енді үшінші орын алып, біріншіден алған ең ыстық және есте қалатын не ғой. Мен таэквондо спортында үш дүркін Қазақстан республикасының чемпионымын. Және де бұл өте маған үлкен дәрежеде ойлаймын. Өйткені осы екі саланы бірге жүргізу өте қиын негіз. Қазіргі уақытта осындай үлкен сенімді ақтау оңай емес. Сондықтан көп жұмыс істеу керек болады. Әр жетістігім, өзіме деген сенімділігім, үздіксіз еңбектің және алға қойған нақты жоспарлардың арқасы деп ойлаймын. Өзімнің мектебімде әскери патриоттық клубымыз болған біздерде. Сол әскери патриоттық клубының аты Отан деген болды. Бұл топқа мен 8-ші сыныптан мүше болдым. Оны бітіріп кеткенше мүшесі болдым. Онда дайындалып, сабақтан кейін
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Лейтенант шенін алдым, содан бастап әскери қызметімді бастадым. Алматы облысы Панфилов ауданының Жаркент қаласында орналасқан әскери бөлімінде қызмет атқардым. Ол бөлімде екінші мотоатыштар ротасының рота командирінің тәрбие жөніндегі орынбасары лауазымын атқардым. Сол жылғы түлек болғандықтан өте негізгі қиындықтарда үлкен тәжірибеді жинадым деймін. Өйткені 23 жаста 35 жастағы сарбаздарға оларды үйретіп, оларға үлгі болу өте оңай емес. Шыны керек. Ең бірінші білімін шығар. Адамгершілік қасиеттерін, оларды түсіне көмектесе білу, оларға бір ұсыныс жасау дегенде сондай бір ұстанымдарым бар. 2017 жылы қараша айында Алматы облысының Кербұлақ ауданының Сарыөзен кентінде әскери қызметін жалғастырдым. Екінші шабуылдаушы батальон командирін тәрбие және идеология жөніндегі орынбасары лауазымын атқардым. Одан соң 2018 жылы қыркүйек айында қорғаныс министрінің атынан алғыс хаты мен қол сағатын алдым. Ол үлкен маған маңызды сыйлардың бірі. Екі айдан кейін осы істеп жатқан жұмысыма деген қызметіме, одан алдында парызыма деген де келдім. Тағайындады, сенімін ақтап осы жұмыста айқа тұрғызу керек деп ойлаймын. Ұлан ғайыр атырапты ат тұяғы тозып, ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғаған батыр бабаларымыздың қайсарлығы туралы тарихы білсе, ер өз елінің өткенін білсе, әр жас болу міндетті түрде нағыз отан сүйгіш азамат болады деп ойлаймын. Төл тарихын білетін, бүгінін бағалайтын, тәуелсіздігінің көзін қарашығындай қорғайтын ұлағатты жас өренді тәрбиелеу жас сарбаз қозғалысының басты мақсаты. Осы қызметіндегі ең бір маңызды оқиғалардың бірі бұл жастар жылы жариялағымда елбасының алдында сөз сөйлегенім бәрі керемет болды. Алған әсерімді айтып жеткізе алмаймын. Былтырғы жылдың қараша айынан бастап біздің қозғалысымыз құрылды. Елбасымыз тұсау кесіп, батасын беріп, жасөспірімдер осы ұйымға кірсін деп айтқан еді. Біздің қозғалысымыз 73164
жасөспірімдерді қамтыды. Қазіргі уақытта жалпы жылдың ішінде 174471 жасөспірімдерді қамтимыз. Бұйрықпен қалыптасқан сандар емес, бұл өздерінің шынайы отансүйгіш сезімінің осы ұйымға мүше болуының ниетін көрсеткіші деп ойлаймын. Ең үлкен іс-шара бұл біздің айбын деген республикалық әскери патриоттық жастар жиыны. Еліміздің ең білекті, білімді, саналы деген жарық жастардың барлығы жиналады. Бүгінгі жоғары технологиялар заманында жастар бәсекеге қабілетті бола білуі керек. Әрдайым ізденісте, талпыныста болу керек деп ойлаймын. Сондықтан бірінші заманауи болу керек, екіншіден еңбекқор болу керек, енді үшіншіден білімді болу керек. Қазіргі уақытта мектептерде қосымша сабақтар болады. Және де біздің жоспарымыз Smart Сарбаз атты жобамыз бар. Біздің арнайы киіміміз ол біріншіден жас өспірімдерге, біздің тәрбиеленушілеріме жауапкершілік жүктейді. Өйткені балалар сол форманы қуана киіп алады. Киген сәтте бір өздерін әскери адам сияқты бір сезінеді. Өйткені бойдарындағы ер азаматқа тән ер жүрек, тазалық, жинақтылық пайда болады. Мұны мен әрдайым олардың көздерінен, іс-қимылдарынан байқап жатамын. Сондықтан балаларды патриоттық тәрбиелеуде арнайы киім басты құрал болып табылады деп ойлаймын. Балалармен жиын өткізгенде дайындық басқаша болады да, сол жиынды формамен өткізгенде мүлде басқа. Ал достарым туралы айтып кететін болсақ, досы көпті жау алмайды деген қазақта жақсы мақал бар ғой. Адал достарым бар, достарым әр саланың білікті мамандары. Басымыз бірігіп, жиналып жатсақ, өз жоспарларымызбен, тәжірибемізбен бөлісіп отырамыз. Балалық шақтың алаңсыз тәтті кездерін жиі есімізге аламыз. Біздің Қазақстанның жері, табиғаты өте бай. Барлығына шетелге шоп, ананы көремін, мынаны көремін. Бірақ шетелдің алдында өз елімді толықтай көріп білу дұрыс болады деп ойлаймын. Өйткені өз елінді білмесең, өлкелеріңді білмесең, көрмесең, шетелге шығып не айтасың деп ойлаймын. Мен шетелге алғаш рет 2015 жылы бардым. Мәскеу қаласына алған әсер сөзбен жеткізе алмаймын. Себебі 2015 жылы Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдағы Мәскеу қаласындағы Қызыл алаңда аталып өтті. Мен сол алаңдағы шеруге қатыстым. Және де мен үшін ерекше әсер бергені атам шығар. Өйткені сол 20 жылына орай Қызыл алаңда жүріп өткен болатын. Сондықтан араға 50 жыл салып мен де атамның ізін бастым. Бұл өте керемет сезім екен. Мен 10-15 жылдан кейін өз болашағымды қызметімде әскери шенімде өскен, ой тоқтатқан білікті әскери мама ретінде елестетемін. Әрине, ол уақытта өз отбасын балаларым болады деп ойлаймын. Мен балаларымның жан-жақты білімді болғанын қалаймын. Оларға жақсы білім беруге тырысамын. Балаларымды әскери салаға келетіні қалар едім. Өйткені әр ер азаматтың парызы бұл отан алдындағы борышын өтеуі. Өз балам әкесіне қарап өседі ғой енді. Сонда бір ұрпақ ретінде болатын еді. Әкем де офицер болды. Мен де қазіргі ретінде офицермін. Өзінің баламды офицер болса, отан қорғаушы ұрпағы болатын еді деп ойлаймын. Өзіне сен, өзіңді алып шығар білім мен ақылын. Абай атамыздың сөзі бар. Сол кеңесті мен атам әкеме айтқан, әкем маған айтқан, енді мен де өзімнің балаларыма айтамын. Жас Сарбаз республикалық әскери патриоттық бірлестігінің жұмыс істей бастағанына жыл толған жоқ.
бірақ осы қысқа уақыт ішінде қатарында 200 мыңға жуық ұл мен қыз бар толық қанды жастар ұйымына айналды. Бұған Мейірбек Меңдіғалиевтің сіңірген еңбегі зор. Жас офицер Қазақстанның барлық өңірлеріндегі жас өспірімдерді әскери патриоттық қозғалыстың қатарына тартуды көздеп отыр. Өйткені отанға деген сүйіспеншіліктің өскіні балалық шақта қалыптасады.